Қайырлы күн, достар. Мен Ақтар Бейсенбайқызы. Жалпы Назарбаев зияткерлік мектебіне дайындық ағылшын тілінен дайындықты жалғастырамыз. Бүгін 3-ші тестті талдау жұмысын жүргізетін боламыз сіздермен. So, the 13th question is related to the text below. Төмендегі мәтінге сәйкес сұрақ деді. Бұндай сұрақта бірден сұраққа көшеміз. Сұрақ: How would the earth be with no sun деп тұр. Назардарыңыздар. Яғни жер күнсіз қалай болады? Ойлаңыздаршы, жер күнсіз қалай болады? Жауабы: light and cold, жарық және суық. Hot and dark, ыстық және қараңғы. Dark and cold, rainy and dark. Жылдам мәтінді оқимыз. The sun in the sky, білеміз, е? Күн қайда? Аспанда. It is yellow, it is a star. The sun gives the earth не береді? Light and heat. Күн жерге не береді? Жарық және жылу. It helps plants grow. Ол өсімдіктерге өсуге көмек береді. Егер күнсіз жер қандай болады? Light and cold. Жарық болмайды, е? Сондықтан дұрыс емес жауап. Hot and dark. Hot and dark. Ыстық болмайды ғой, өйткені күн. Dark and cold. Қараңғы және суық. Солай ғой. Күн болмайтын болса, салқын және қараңғы және салқын болады. Rainy and dark. Яғни жауап бізде C болады екен. Ал кеттік онда. Келесі сұраққа көшеміз. So, question 14 and 15 are related to the text below. Қараңыздар, бір мәтінге екі сұрақ бар. Бірден сұраққа көшеміз. With what purpose does Mr. Diaz turn on the TV? Сұрақты түсіну өте маңызды. Балалар? Получается, turn on дегеніміз қосу, включить. Қосу. Телевизорды Mr. Diaz қандай мақсатпен қосты? Жауаптары: to watch morning news. Underline жасаймыз, кілттік сөздерді астамыз. Таңғы жаңалықты көру үшін. To know if the weather is cold. Ауа райы суық па, соны білу үшін. To know if the hospital works. Аурухана жұмыс істейді ма, соны білу үшін. To get information about Astana. Келесі 14-ке көшеміз. As described in the second paragraph, қараңыздар, уже сіздерге ссылка беріп тұр. Сөйлемнің, сұрақтың басында, тапсырманың басында. Second paragraph, значит, ол біздіге екінші параграфқа ғана қараймыз, балалар? Жерде. Значит, 14-тің жауабы примерно бірінші параграфта екен. What does it mean if the roads are slippery? Нені білдіреді? Яғни жол қандай? Slippery. Мына жерде курсивпен жазылған сөзге мән береміз. Slippery ол қандай? Тайғақ, Аудармасы тайғақ. Енді біз осының мағынасын түсінуіміз керек, табуымыз керек. Бұндай мәтінде мәтінді оқысақ та болады. Егер мына сөзді түсінсек, оқымай жауап беруге болады. Ал кеттік онда 14-ті табайық. It is a frigid January day in Astana. The temperature is below freezing. Snow is starting to fall. Mr. Diaz turns on the television to check the weather. Қараңыздар, жауап шықты примерно. Ауа райын тексеру үшін. He must leave for his work at the hospital soon. Дейді. Значит, жауабын примерно біліп тұрсыздар, Мынау емес. Астана туралы мүлдем ақпарат жоқ. Значит, біздің жауабымыз Астана туралы тек басында ғана бар, А бұл жерде мақсат не үшін қосты? Mr. Diaz turns on the television to check the weather. Яғни ауа райын білу үшін екен. Ал кеттік екіншісі. Slippery. Roads are full of cars. Машинаға тола дейді жолдар. The roads are easy to slide on. Жолдар тайғақ. Яғни тайғақ немесе тайғақ келеді, The roads are very long and curvy.
не деген сөз ол балалар? Жалпы жолдар қандай? Өте ұзын және толқынды. The roads lead to a place with lots of snow. Жол сізді қайда алып барады дейді? Қары көп жаққа алып барады дейді. Түсінікті, иә, уже slippery дегеніміз не екен ол? Сразу мәтінді оқып та тапсақ болады. Today is going to be very cold, says the weatherman. Be sure to wear very warm clothes when you go outside. Also be careful driving on the roads. Snowfall will make them slippery. In fact, you can stay home today to do it. Яғни абайлаңыз деп тұр, иә, жолда жүрген кезде. Өйткені қардың жаууы оларды қандай қылып жатыр? Тайғақ етіп жатыр. Значит, жауап бізде уже be болады екен. The roads are easy to slide on. Келесі, жалғастырамыз. Flagsқа байланысты екі сұрақ бар екен. Екі сұрақ осы flagқа байланысты. Бірден неге көшеміз? Сұраққа көшеміз. People flew the first flags. Адамдар ең бірінші нені жалауды қашан? Желбіретті. Жауаптар примерно мынандай, көріп тұрсыздар, иә? 2000 жыл бұрын, 2000 жылдан аздау, яғни 2000 жылға жетпейді, бұрын деп тұр, немесе 2000 жыл бұрын. Примерно, about деген сөз балалар, ол примерно деген сөз, иә? Примерно 3000 жыл бұрын, немесе more than 4000 years ago, 4000 жылдан да көп, яғни бұрын деген мағынада. Екінші келесі сұрақ, another word for close is. Close деген сөзді тағы да басқа сөзбен қалай айтуға болады? Сіздер мәтінді оқымай-ақ бірден табуларыңызға болады, алайда мәтінге де қарау керекпіз. Color, fabric, metal, wood. Ал кеттік онда. The first flags were probably in China. People flew flags in China over 4000 years ago. Each part of the army had its own flag so the soldiers could see their leaders. Early flags were sticks of food. They had pictures cut into the wood. Примерно мына жерден жауап шығып тұр, иә? People flew the first flags. The first flag деп бастап тұр, қараңыздар балалар, міне. Бірінші жалау деп тұр. Примерно қайда? Китайда болған. Значит, адамдар оны желбіретті қашан? Over 4000 years ago. Значит, жауап бізде қайсы? D жауап. Неге? Мына жерде over деген сөз, ол уже more деген сөздің синонимі. Сондықтан жауабы ол D. Келесі, Claude. Iran had metal flags about 3000 years ago. All the Greek coins show pictures of flags. People in Rome also used flags over 2000 years ago. People first made flags of cloth about 2000 years ago. Those flags looked like today's flags. Pictures of flags деп тұр. Римдегі адамдар примерно 2000 жыл бұрын қолданған екен. Адамдар алғаш рет не қолданған, қандай жалау қолданған? Cloth, мата деген секілді, иә, cloth. Қазіргі таңдағы жалауға ол флагтар сол кездегі жалаулар ұқсас деді. Қазірге ұқсайды деді. Енді мына жерде негер кейбір сөзді color деген түс. Біз айта алмаймыз, иә, матаны түс деп айта алмаймыз, келмейді. Fabric аудармасы қандай? Metal, металл келмейді. Wood келмейді. Значит, бізде жауабы fabric. Балалар, значит, clothes деген мата,
Fabric дегенде мата деген мағынада. Мынау соның синонимі. Значит, бізде жауабы ол fabric. Келесі тағы да бір сұрақ осыған байланысты секілді. Өйткені мына жерде қарап тұрсаңыздар, иә, 19 да 20 да осы сұраққа байланысты екен. Онда жалғастырамыз. What does the underlined word in paragraph 3 refer to? Сіздерге сұрақты сразу ссылка беріп тұр. Параграф 3-те деп тұр, иә? Underlined word деген асты сызылған сөз. Нені білдіреді? Нені меңзеп тұр? Нені айтып тұр? Country, flags, most, ships, people. Келесі сұрақ. Why did the army need flags in China? Егер екінші сұрақты оқымай бірден мынаны тауып алып жалғастырсаңыздар болады. Бірінші мынаны оқып алуға болады. Давайте 19 тауып көрейік. Flags are important at sea. Flag. Жалаулар теңізде өте қандай маңызы бар. Most ships fly their own country's flag and the flag of the country they are visiting. Яғни көптеген кемелер олар өздерінің елінің флагын, жалауын және қай мемлекетке бара жатыр, сол бара жатқан мемлекеттің флагын іліп алады екен. Получается, кемеде екі флаг тұрады екен, да, желбіреп, екі жалау желбіреп тұрады екен. Біріншісі өзінің елінің флагы, жалауы, екіншісі бара жатқан елдің флагы. Енді there деген сөз underline болып тұр, асты сызылған, және жирный шрифтпен жазылып тұр. Енді бұл қандай сөзді қайталамас үшін қолданып тұр? Flags are important at sea. Most ships fly their own country's flag. Жауабы қайсы болып тұр? Тіпті there деп most ship айтып тұр. Я, балалар, қараңыздар. Көптеген кемелер өздерінің мемлекетінің елінің флагымен барады, желбіретіп барады екен. Өздерінің деп нені айтып тұр? Ол бізде most ships айтып тұр. Адамдар емес, жалау емес, ел емес. Келесі соңғы сұрақ. Why did the army need flags in China 4,000 years ago? Неліктен армия Қытайда 4000 жыл бұрын қолданған? Я, өткен шақта айтып тұр. Неге олар флаг қолданған? To see the leader, лидерді көру үшін. To make a picture, сурет жасау үшін. To get ready to fight, to make coins дейді. Мына жерде оқып көрейік. Басында айтып кетті, иә, мынау 20 сұрақтың жауабы мұнда болу керек. Біз жаңа айттық, the first flag were probably in China. People flew flags in China over 4,000 years ago. Each part of the army had its own flag, so the soldiers could see their leaders. Яғни, солдаттар өздерінің лидерлерін көру үшін, әр армия өзінің несі болған, осындай флажогы болған екен. Early flags were sticks of wood. They had pictures cut into the wood. Why did the army need flags? Неліктен, иә? Неліктен армияда, Қытайда именно, жалаулары болу қажет болған? Неге қажет етілген? 4000 жыл бұрын дейді. Яғни жауабы не болып тұр? Soldiers see their leaders деп тұр, иә? Жауабы бізде жауабы мынау тұр. Жауабы бізде E болып тұр. Лидер деген сол көшбасшы, иә, лидер. Сіздерге жаңа болған сөздер. Флагты білесіздер, иә? Ships ол кеме, clothes деген жаңа мата болды, иә? Fabric деген синоним бар. Ал достар, келесі осымен бүгінгі біздің 3-ші тест талдау аяқталды. Келесі тест талдауда кездескенше.